Биыл 25 жылдығын атап өтетін хабар агенттігі үздіктерді тәрбиелейтін мектепке айналды. Біздің арнамызда еңбек жолын бастап, елдің ықыласына бөленіп, басшылық қызметке дейін көтерілген журналистер аз емес. Солардың бірі Қазақстан журналистика академиясының мүшелерінің қатарына қосылған Қымбат Хангелдина. Танымал тележүргізуші хабар агенттігі акционерлік қоғамының Алматыдағы филиалының басшысы Қымбат Хангелдинаға Қазақстан журналистика академиясының мүшесі куәлігін академияның басшылары кеңсемізге арнайы келіп табыстады. 1991 жылы құрылған бұл қоғамдық ұйымға бүгінде 71 адам мүше. Все проголосовали за Қымбатжан. Қымбат Хангелдинаның кандидатурасына барлығы бір ауыздан дауыс берді. Мұның өзі оның беделін, кәсіби маман екенін білдірсе керек. Сондай-ақ бұл Қымбат Садыбекқызы еңбек етіп келе жатқан хабар агенттігіне деген сенім деп ойлаймын. Телевизияда еңбек жолын жаңалықтар дикторы болып бастаған Қымбат Хангелдина көп ұзамай көрермендерге танымал болды. Сондай ол саяси, әлеуметтік ойын-сауық бағдарламаларын жүргізіп, көпшіліктің ықыласына бөленді. Осы Қазақстан журналистер академиясының мүшесі болу мен үшін өте жоғары мәртебе деп ойлаймын. Өйткені бір қатарда Олжас Сүлейменовпен, Мұрат Әуезовпен, Нұртөре Жүсіппен енді мен үшін өте үлкен баға бұның бәрі. Және де бұл жоғары баға тек қана менің ғана бағам емес, осы хабар агентінің ұжымының барлықтарының бағасы деп ойлаймын өзім. Атап өту керек, Қазақстан журналистер академиясына хабар агенттігінің бірнеше майталман журналисті мүше. Бұл агенттіктің үздіктерді тәрбиелейтін мектеп екенін көрсетеді, дейді академия басшылары. Я выбираю хабар. Хабар агенттігі 25 жылда әлемдік деңгейдегі заманауи құрылымға айналды. Мен қызметіме байланысты шетелде көп боламын. Сыртта жүріп, елдегі ресми, шынайы, дәлелді ақпараттарды агенттіктің интернет сайттары арқылы алып отырамын. Себебі мұнда сенімді ақпарат бар. Хабар агенттігіне тілші болып келіп, кейінірек жүргізуші, комментатор, басшылық қызметте шыңдалған әріптестеріміз аз емес. Бүгінде агенттіктің басқарма төрағасы Ерланбек Қожин, Қазақстан арнасының басшысы Ләззат Танысбай, танымал тележүргізушілер Айгүл Мүкей, Зейін Әліпбек, агенттіктің Алматы филиалы жаңалықтар бөлімінің продюсері Ләззат Айтханқызы секілді журналистер хабардың іргесі қаланған алғашқы жылдардан бастап еңбек етті. Қазір басшылық қызметте болса да, Ерлан Қалижанұлы мемлекет басшыларынан сұхбат алып, басқарма төрағасының орынбасары Ринат Думанұлы жеті күн сараптау бағдарламасын жүргізеді. Олар осы салада еңбек етсем деген жастарға үлгі. Алуа Мұхамбет, Сержан Жұмабаев, Алматыдан.